Баршаларыңызға ассаламу алейкум. Бүгінгі бейне жазбамызда дініміздегі сауабы мол және көпшілік мұсылман біле бермейтін, білсе де сыры мәлім болмаған 7 түрлі зікірді айтатын боламыз. Бейне жазбамызды бастамас бұрын арнамызға жазылып қоңыраушасын баса кетіңіз. Алла разы болғай. Дінімізде парыз етілген құлшылықтардан кейін ең абзал құлшылық Алланы еске алу. Бұған ислам ғұламалары бір ауыздан келіскен. Алла тағала Құран кәрімнің Бақара сүресінде Аузу биллахи минаш шайтанир раджим фазкуруни азкуркум, мені еске алыңдар, мен де сендерді еске аламын деген. Зікір етудің артықшылығы туралы дінімізде көптеп айтылады. Пайғамбарымыздың заманында бір кісі Алла елшісіне келіп: "Уа пайғамбарым, исламның шарттарын толық орындай алмай жүрмін. Маған қандай жағдайда болмасын қолымнан келетін құлшылықтың түрін айтыңызшы. Тым құрыса соған берік болайын" деді. Сонда Алла елшісі: "Алланы зікір етіп жүр" деп өсиет етеді. Алла тағаланың мейірімі мен кеңшілігі сондай, кейбір болмашы ниетіміз бен амалдарымызға біз ойламаған сауаптар жазады. Ол амалдардың ішінде пайғамбарымыздан жеткен зікірлер де бар. Келесі айтатынымыз да сол сауабы ұшан теңіз зікірлер жайында болмақ. Бірінші зікір. Абдулла ибн Омардан, Алла ол кісілерге разы болсын, кеткен хадисте пайғамбарымыз: "Алланың бір пендесі Аллахумма лакал хамду кама янбағи ли джалали ваджхика ва ли азими султаника". Я Раббым, саған өзіңнің дидарыңның ұлылығындай, патшалығыңның құдіретіндей мақтау мен мадақтар болсын десе, жақсылықтарды жазатын екі періште тоқтап қалады екен. Содан соң олар Раббысына жалбарынып: "Я Раббым, мына пендең осындай мақтау айтты, бұған қанша сауап берілетінін білмейміз ғой, не деп жазайық" дейді. Сонда мейірімі шексіз Алла тағала: "Пендем не деп айтқан болса, айтқанын дәл солай жазып қой, ертең қияметте ол пендемен өзім есептесемін" деп жауап береді деген. Аспандағы барлық жұлдыздарды бір қарағанда санап беретін періште бар. Сол періште тұрып: "Мен жаңағы пенденің айтқан мадағының сауабын қанша санасам да санына жете алмадым ғой" дейді екен. Екінші зікір. Бір күні пайғамбарымыздың жары Жуайрия таң намазынан кейін өзінің намазханасында Алланы зікір етіп отырады. Дәл сол уақытта пайғамбарымыз, ол кісіге Алланың сәлемі мен салауаты болсын, кіреді де шығып кетеді. Уақыт күндіздің жартысына таяғанда, кейбір деректерде сәске уақытында пайғамбарымыз әйелі Жуайрияға қайтып келеді. Сөйтсе Жуайрия әлі намазханасында отыр екен. Пайғамбарымыз: "Сен таңертең кіріп кеткенімнен бері әлі осылай отырсың ба?" деп сұрайды. Жұбайы Жуайрия да "Иә" деп жауап береді. Сонда пайғамбарымыз: "Мен сенен шыққаннан кейін 3 рет 4 ауыз сөз айттым. Бұл сөздерді және сенің осы уақытқа дейін айтқан зікірлеріңді таразыға тартса, менің айтқан 4 ауыз сөзім ауыр тартады. Мұқият тыңда. Ол сөздерді саған да үйретемін" дейді де мына 4 ауыз зікірді айтады. Субханаллахи ва бихамдихи адада халқихи ва рида нафсихи ва зината аршихи ва мидада калиматихи. Аудармасы: Алланы жаратылыстардың санындай, өзі разы болатындай, аршысының салмағындай, сөздерінің санындай кемшіліктерден пәктеп мақтау айтамын. Үшінші зікір. Имам Ахмад және Термизиде келген хадисте пайғамбарымыз, оған Алланың сәлемі мен салауаты болсын, мына дұғаны 10 рет оқыған адамға 40 миллион сауап берілетіндігін айтқан. Пайғамбарымыз былай дейді: "Кімде-кім 10 мәрте Ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахидан ахадан самадан лам яттахидху сахибатан вала валадан ва лам якуллаху куфуан ахад" деп айтса, оған 40 миллион сауап беріледі деген. Аудармасы: Алладан басқа құдай жоқ екеніне куәлік етемін. Ол жалғыз әрі мұқтажсыз. Оның серігі де баласы да жоқ, әрі оған тең келетін ешкім жоқ. Төртінші зікір. Абу Хурайра былай дейді: "Пайғамбарымыздың қиямет күні сіздің шапағатыңыз тиетін бақытты жандар кімдер болмақ?" деп сұрадым. Ол былайша жауап берді: "Әй Абу Хурайра, бұл сұрақты сенен бұрын ешкім сұрамады-ау деймін. Себебі сенің хадис үйренуге деген құштарлығың мен ықыласыңды жақсы білемін ғой. Иә, қиямет күні шапағатыма ықыласпен ла илаха иллаллах деп көп зікір еткендер бөленеді" дейді. Әбу Зар, оған Алла разы болсын, бұл зікір жайында: "Мен пайғамбарымыздан: 'Уа Алланың пайғамбары, маған қандай кеңес бересіз?' деп сұрадым.
Сонда маған ағат әрекет етсең дереу артынан жақсылық жаса, ол жақсылығың жасаған күнәң мен қателігіңді жуып шаяды деп насихат берді. Мен Алла елшісінен «Ла иляха иллаллах» деп айтсам, жақсылық жасаған боламын ба деп тағы да сұрағанымда, ол «Әлбетте, бұл сөз жақсылықтардың ең игісі ғой» деді. «Ла иляха иллаллах» зікірінің тағы бір артықшылығы, сіз бұл зікірді айтқан кезде ерініңіз жыбырламайды, яғни сіздің зікір етіп жатқаныңызды ешкім байқамайды. Кез келген таза жерде, кез келген уақытта айта аласыз. 5-ші зікір. Абу Айюб әл-Ансари, Алла оған разы болсын, әңгімелеуде. Миғраж түні Алла елшісі Ибрахим пайғамбармен жолығады. Сонда Ибрахим пайғамбар Алла елшісіне былай деп өсиет айтқан екен: «Уа Мұхаммад, үмметіңе айт, жұмаққа қазірден бастап дән еге берсін. Жұмақтың топырағы өте құнарлы, өздеріне бірнеше есе молайып қайтады». Сонда пайғамбарымыз жұмақ дәні не екенін сұрағанда, Ибрахим пайғамбар оның «Ла хаула ва ла қувата илля билля» екенін айтты. Аудармасы: Алладан басқа күш қуат жоқ. 6-ші зікір. Әнәс, Алла ол кісіге разы болсын, былай деп әңгімелейді: бір күні пайғамбарымызбен бірге топтасып отырған болатынбыз. Сол сәтте біреу пайғамбарымызбен сол жерде отырғандарға «Әссәләму алейкум ва рахматуллах» деп сәлем бере келді. Пайғамбарымыз «Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху» деп сәлеміне жауап берді. Әлгі кісі тізесін бүгер-бүкпестен «Әлхамдулилlah, хамдан касиран, тойибан, мубаракан фи, кама юхиббу раббуна, ан юхмада ва янбағи лаху». Раббымызға лайық және өзі разы болатындай ең көп, ең әдемі және ең берекелі мақтаулар Аллаға тән деді. Сонда пайғамбарымыз «Қалай, не деп айттың?» деп сұрады. Ол әлгі зікірді қайталағанда Алла елшісі былай деді: «Алланың атымен ант етейін, осыларды жазу үшін 10 періште жанталасты. Қалай жазатынын білмей дал болып, сол күйі ұлы Алланың құзырына алып шықты. Алла тағала оларға пендемнің айтқанындай жазыңдар» деп бұйырды. 7-ші зікір. Әбу Саид әл-Худри, оған Алла разы болсын, жеткізген хадисте пайғамбарымыз «Кімде-кім радиту биллахи раббан ва би ислами динан ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалям расулан». Аудармасы: Алланы Раббым деп, исламды дінім деп, Мұхаммедті, ол кісіге Алланың сәлемі салауаты болсын, Алланың елшісі деп разы болдым деп айтса, оған жәннат уәжіп болады деген. Басқа бір хадисте пайғамбарымыз осы зікірді таңертең және кешкі уақытта 3 рет айтқан пенденің қияметте Алланың разылығына кенелетінін айтқан. Тағы бір хадисінде пайғамбарымыз осы зікірді айтатын болса, жүрегіндегі иман ләззатын сезінеді деген. Құрметті бауырлар, бейнежазбамыз пайдалы болса, арнамызға жазылып қоңыраушасын баса кетіңіз. Әрі жақсы дүниені өзгелермен бөлісіңіз. Себебі пайғамбарымыз «Менен бір аят болсын жеткізіңдер» деген. Өзгелермен бөлісу де жақсылықтың бір түрі. Ал Құранның Ар-Рахман сүресінде жақсылықтың өтемі жақсылық қана дейді. Алла баршамызды тілінде зікірі бар, санасында пікірі бар, жүрегінде шүкірі бар мұсылмандардан етсін. Тамашалағандарыңызға Алла разы болғай.